идея болып қалыптасып бастаған кезде, шашырап жатқан кезде осы біздің жанымызда блогшылар жүрген болады. Құрылтай басталмас бұрын бір идея келді осындай Димаш екеумізге. Димаш айтады, мен кино жайында блог жазамын, блог жүргіземін деп. Мен айтамын, мен де кино жайында бір әуесқой сайт жүргіземін. Сонда айтады, екеуміз бірігіп көрейік мүмкін. Жарайды деп. Басқа блогшылармен, журналистермен ақылдасып отырып қарасақ, қазақ тіліндегі ресурс осы киноға арналған біз көрмедік. Онан қандай мәлімет, қандай ақпарат алатын болсақ, енді ол туралы Ернар қазір айтады. Жөнде өз айтты да, басаса болады. Қосып болады мамандықтарға. Бірақ негізінде осылай қазақстандық киногерлердің бір жаман әдеті бар. Бюджетін жасыруға тырысады да, айтпайды ешкімге. Ресми ашылып деп санау болмайтын шығар. Бұл тек бастапқы нұсқасы. Сосын көре жатармыз мүмкін. Тағы да жаңағыдай болып жатыр, ұсыныс-тілектер. Соларды ескереміз. Енді дәл уақытын айта алмаймын. Өйткені әлі де толық бітпеген шаруа. Жүргізу керек әлі де. Тағы бір бөлім бұнда яғни кинолардың қысқаша кинолар фестивальдер. Осы тақырып бойынша қажетті мәліметтер алуға болады, жаңалықтар оқуға болады. Қолдау керек. Қайғы жақтан да қолдау. Контент жағынан да авторлар көп болса екен дейміз. Сосын қолданушылар көп келсе екен дейміз. Әрине енді сосын қаржыға келіп тіреледі. Егер біреу қол ұшын беріп жатса, үлкен плюс болар еді.